Елімізде 400-ден аса мектеп аттестациядан өте алмады. Бұл туралы білім және ғылым министрлігі білім сапасын бақылау комитетінің төрағасы Серік Ірсалиев мәлімдеді. Бұған дейін жергілікті атқару органдары мектептің жұмысын өздері ұйымдастырып, оның сапасында өздері бақылайтын. Былтырдан бастап бұл жүйе жойылды. Елбасы білім сапасын қадағалайтын аумақтық департаменттер құруды тапсырған еді. Осыған сәйкес білім беру мекемелерін жаппай аттестаттау тұңғыш рет ұлттық деңгейде өтті. Сол ақ екен бұрын бүркемеленіп келген талай былықтың беті ашылды. Тілшіміз Гүлжазира Ғалиқызы тарқатады. Қазаншының өзергі қайдан құлақ шығарса. Бұрын мектептерді жергілікті атқару органдар тексеретін. Енді бұл істі жоғары жақ өз құзырына алды. Нәтиже міне. Бұған дейін аттестаттаудан 99,7% нәтиже көрсететін 1117 мектептің 37% талапқа сай болмай шықты. Біз бұрын жергілікті жерлердегі нақты жағдайды бағамдай алмайтынбыз. Бұл жолы біраз болықтың бет ашылды. Бір ғана дерек келтірейін. Бір мектеп 1947 жылдан бері бірде бір рет аттестатталмаған. Негізі заң бойынша 5 жыл сайын аттестациядан өтуі тиіс. Серік Ірсалиевтің айтуынша, тексеріс кезінде республикадағы 205 мекеменің білім беруге рұқсат беретін лицензиясы болмай шыққан, ал 2000-нан астам мұғалімнің педагогикалық білімі жоқ екені анықталды. Бір ғана оңтүстік Қазақстандағы мектептердің 30%-ында мұғалімдердің біліктілігі, оқушылардың білімі, материалдық-техникалық базасы талапқа сай болмай шыққан. Білім дәрежесі бойынша төмен көрсеткіш көрсеткен негізінен Сарағаш, Сайрам және Мақтарал аудандарының мектептері. Бұл аймақтардағы оқушылардың дені пәндер бойынша жүргізілген сынақта екілік пен үштік бағадан әрі салмаған. Тағы бір кемшілік білім ұяларының материалдық базасының нашарлығы. Кейбір мектептерде балалар тар бөлмеге тығылып білім алуға мәжбүр. Спорт залы, компьютер сыныбы, зертханалық бөлмелер талапқа сай емес. Ең төмен көрсеткіш көрсетіп отырған негізгі математика. Математика, физика пәндері. Мұғалімдердің біліктілігіне байланысты енді түсініп отырсыз ғой. Баланың жаңағы не өте төмен білімінің деңгейі төмен болу әрине ол мұғалімдерге байланысты. Ұстаздың деңгейіне байланысты. Тексеріс қорытындысы облыстық және аудандық білім бөлімдеріне жолданды. Осының негізінде жуық арада көрсетілген кемшіліктерді жою қолға алынатын болады. Жаңағы білім беру ұйымының басшысына аудандық немесе қалалық білім бөлімдерінің басшылары тиісті жаңағы шарасын қабылдайды. Оның жаңағы сол жіберген кемшіліктеріне байланысты бірінші кезекте оған шара көрілетін болса, екінші кезекте тек қана шарамен ғана шектелу керек. Оны жаңағы сол жаңағы білім деңгейі төмен болған мұғалімдерді жаңағы алдағы уақытта біліктілігін көтеру, олардың жаңағы жұмыс тәжірибесін жаңағы алмасу мәселелері бойынша қысқа курстардан өткізу. Бірақ ата-аналарға алаңдаудың қажеті жоқ. Аттестациядан өтпеді деген мектеп жабылады деген сөз емес. Бұл тек қана біздің проблемалар тізілімін анықтап, лицензияның қолданылуын жарты жылға ғана тоқтататынымызды білдіреді. Жарты жыл ішінде мектеп одан әрі жақсы жұмыс істеу үшін барлық кемшіліктерді жоюға мүмкіндік бар. Ал егер осы уақыт аралығында сын түзелмесе, онда бұл мектеп ұялары лицензиясынан айырылады. Гүлжазира Ғалиқызы, Қани Қалмахан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.